Қайырлы күн достар. Бүгін өте дәмді, керемет, жұмсақ коржиктер жасаймыз. Менімен бірге болыңыздар. Ол үшін бізге айран, ас содасы, ұн, қант және де сұйық май қажет болады. Айран міндетті түрде жылы болу қажет. Кейін үстінен ас содасын салып, жақсылап араластырамыз. Массамыз 2 есе ұлғаяды. Кейін үстінен сұйық майды және де қантты қосып, ерігенше жақсылап араластырамыз. Ұнды електен өткізіп, массамызға аз-аздан қылып саламыз. Қамырымыз дайын болды. Ол сәл қолға жабысу қажет. Пешті алдын ала 180 градусқа қыздырып аламыз. Корждардың формасын өздеріңіздің қалауыңыздай жасауға болады. Мен осылай қолмен дөңгелетіп, оның көмегімен жасадым. Үстінен айранды жағып шығып, пешімізге қызарғанша, піскенше жібереміз. Корждарымыз дайын болды. Иісі деген бүкіл асхананы алып тұр. Дәмі де тіл үйірер деген үміттемін. Барлықтарыңызға рахмет. Баршаларыңызға ас болсын.